дәл қазір өңірлерден аз кем ақпар. Атырау облысына қарасты Қазақстан-Ресей шекарасынан 2 тоннадан астам қара балықты заңсыз аулаған Ресей азаматы ұсталды. Енді ол мемлекеттік шекарадан заңсыз өткені, Қазақстан аумағында заңсыз балық аулағаны және балық өнімдерін заңсыз сатып алғаны үшін жауапқа тартылады. Ал Павлодар қаласында такси жүргізушісі 4,5 миллион теңгені қолды қылмақшы болған ұрыны ұстады. Қуанышы Құлжүйкенов такси қызметіндегі кезекшілігі барысында үйді тонап, қашып бара жатқан азаматты көріп қалған. Ізіне түсіп, қолға түсірген ерлікті танытқан такси жүргізушіні Ішкі істер департаменті алғысхат және ақшалай сыйлықпен марапаттады. Қарағанды облысының Балқаш қаласында жаңа диагностикалық кеңес орталығы ашылды. Мұнда өзге де елді мекеннің тұрғындарына да қызмет көрсетіледі. Мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында Балқаштағы емхана жанынан офтальмологиялық бөлімде ашылды. Ал Орал қаласындағы тарихи өлкетану мұражайында еліші өнер кейінші атты жобаның тұсауы кесілді. Менде әр ай сайын жергілікті қолөнер шеберлерінің қолынан шыққан туындылар жайық жұртшылығына ұсынылмақ. Мақсат алсаулы аудандарда жүрген есімі елге әлі таныла қоймаған талант иелерін табу. Күнгейде ерекше жарыс өтті. Скайранинг спорттан гөрі белсенді туризмге жақын. Кең көлемде дами қоймаған Қазығұрт тауын бетке алған спортшылар 1700 метр биіктікпен 8 шақырым қашықтықты бағындыруға тырысты. Жарысқа Астана, Алматы, Қарағанды мен Шымкент қаласына 68 спортшы қатысты.